Өмірде өзінің адал еңбегімен зор құрметке бөленіп, елдің алғысын алып жүрген әйел аналар аз емес. Солардың бірі Алматы облысының Кербұлақ ауданында тұратын Ақбасова Ғалия Ниязқызы. Жергілікті тұрғындар оны отанасы деп қана емес, ел анасы ретінде де қатты сыйлайды. 40 жыл бойы бала оқытып, өзінің саналы ғұмырын шәкірт тәрбиесіне арнаған аяулы ұстаз жайлы тілшіміз Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Кербұлақ ауданының тұрғыны Ақбасова Ғалия Ниязқызының мамандығы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Ол Қоғалы орта мектебінде ұзақ жылдар бойы директор болып, кейіннен аудандық білім бөлімін басқарды. Көптеген байқауларда топ жарып, Жетісудың майталман мұғалімі атанғанын да жұрт жақсы біледі. Ұстаз бақыты дегеніміз саналы ұрпақ тәрбиелеп, сол шәкірттерінің биік белестерді бағындырғанын көру, дейді Ғалия Ниязқызы. Ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға, деп Абай атамыз айтқандай, со бастауыштан бастап жұмыс жасаған еңбегімнің қазір мен жемісін жеп жатырмын деп ойласам болады. Өйткені менің оқушыларым қазір жоғары деңгейде жұмыс жасап жатыр, алды докторлықты қорғап жатыр. Ғалия Ниязқызы қазір Кербұлақ аудандық аналар кеңесінің төрайымы. Қоғамдық жұмыстарға, әсіресе бала тәрбиесімен қазақ қыздарының инабатты, ибалы болып өсуі жолында аянбай тер төгіп жүр. Ол ерін сыйлаған әйел есікте отырмайды. Сабыр түбі сары алтын, сабырлы жетер мұратқа деген қағидамен өмір сүреді. Ренжіскен жағдайда мен никада шабылда ұрыспаймын. Хат жазамын да қалтасына салып қоямын, болды. Ол сол өзі өзінің нәтижесін берді деп айтуға болады. Жұмыстан келген кезде ақырын қарап қоям, қалтасын оқыдым екен, оқымадым екен. Қалтада жоқ болса оның оқығаны деп есептеймін. Сонымен ол ешқандай ұрсыз, керіс не деген бізде болмайды. Ғалия апай өзінің жанжары Баясыл Ақбасов екеуі 5 бала тәрбиелеп өсірді. 11 немересі бар. Келіндері де қазақтың салт дәстүрін бері ұстанады. Мамамадан көп нәрсе үйрене алдым деп айта аламын. Ең керек сабырлылық. Сабырлылықты үйрене алдым. Үлкенге ізет, кішіге құрмет деген сияқты. Кісіні қалай күтуді, маманың ең бір жақсы қасиеті, ауырып, шаршап отырса да кісі келген кезде жазылып жүгіріп кетеді. Сол қасиетті мен өзіме жақсы сіңіре алдым деп ойлаймын. Жалпы адамға деген қарым қатынас, балаға деген мейірімді, тәрбиенің қыр-сырын түгелдей үйреніп келе жатырмыз, әлі де аларымыз мол. Ана ретінде, адам ретінде көп жақсы тұлғалық қасиеттерін көріп жүрмін, сондықтан әрдайым мамамызды үлгі тұтамыз. Ер азаматтың үлкен жетістікке жетуі әйеліне байланысты. Ал әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Сондықтан ауылдастарым мен еліміздегі барлық әйел аналарды 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын, дейді аяулы ұстаз. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.